Күз болып дымқыл тұман жерді басқан. Білмеймін, тойғаны ма, тоңғаны ма, жылқы ойнап бие қашқан тай жасқа. Жасыл шөп, бәйшешек жоқ бұрынғыдай. Жастар күлмес, жүгірмес бала шулай. Қайыршы шал кемпірдей түсі кетіп, жапырағынан айырылған ағаш қурай. Біреу малма сапсиды салып иін, салбыраңқы тартыпты жыртық киім. Енесіне ертіп шуда жібін, жас қатындар жыртылған жамайды үйін. Қасырына қатарланып қайтса бермен, астында ақ шомшы жүр ол бір керуен. Қай ауылды көрсең де жабырқаңқы, күлкі ойын көрінбейді сеуіл серуен. Кемпір шал құржан қағып бала берсең, көңілсіз қара суық қырда жүрсең. Кемік сүйек, сорпасы түймеген соң, үйде ит жоқ, тышқан аулап қайда көрсең. Күзеу тозған, оты жоқ елдің маңы. Тұман болар, жел соқса саң тозаңы. От жақпаған үйінің сырқы қашып, ыстан қорыққан қазақтың құрсын заңы.